Есірткітек нашақорлардың ғана емес, тіпті оны саудалап, оңай олжа табумен айналысатындардың өміріне де балта шабуы мүмкін. Петропавлда кезекті есірткі жасырушы ұсталды. Жігіттің жасы 21-де, енді ол кемінде 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жедел уәкілдерге Петропавл қаласының 21 жастағы тұрғынның синтетикалық есірткілерді тарату мақсатында есірткі жасыруға қатысы бар болуы мүмкін екен туралы ақпарат келіп түскен. Ол ақпан айында жедел іздестіру шараларының нәтижесінде облыстық есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен ұсталды. Так, извлекаем из кармана полимерный пакет зиплок. Внутри находится свертки. Обмотанные изолентой синего цвета. Жеке тінту кезінде одан ақтыстон тақтарызды зат салынған 10 полиметрлік түйіншек тәркіленді. Жас жігіттен жауап алу барысында есірткі жасырылған тағы 15 орын анықталды. Сараптамаға сәйкес алынған зат тұз атаумен синтетикалық есірткі болып табылады. Жалпы салмағы 20,22 грамм. Қазір ұсталған адам қылмыстық процессуалдық кодекстің 128-ші бабымен уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оның әрекеті 297-ші бап 3-ші бөлігі бойынша сараланады. Аса ірі мөлшерде психотроптық заттарды өткізу мақсатында заңсыз сатып алу, сақтау. 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Жыл басынан облыста есірткі сатты деген күдікпен барлығы 22 адам ұсталды. Оның 12-сі 18 бен 25 жас аралығындағылар. Еске сала кетейік, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабының 3-ші бөлігінің санкциясы бойынша 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Айнұр Досан, полиция департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.